Әлемдердің Раббысы Аллахқа мадақ. Пайғамбарымыз Мұхаммадқа, оның отбасына және сахабаларына Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын. Назарларыңызға мұсылмандардың алғашқы ұрпақтарының тәрбиелеу және түзету мәселесіндегі манхажының айқын түсіндірмесі атты аудио кітабының келесі 9-шы тарауын ұсынамыз. 9-шы ереже: мұсылмандардың жеңісі, ұлылығы және жағдайының жақсы болуы екі нәрсеге тәуелді: пайдалы білімге және ізгі салиқалы амалға. Аллах тағала былай деді. Аяттың мағыналық аудармасы: ол елшісін туралық және хақ дін мен оны бүкіл діндерден үстем болсын деп жіберген, егер мүшриктер мұны жек көрсе де. Ат-Тауба сүресі 33-ші аят. Ол сондай-ақ былай деп айтты. Аяттың мағыналық аудармасы: муминдер бір тұтас жауға аттанбаулары керек. Дін ғылымын үйреніп, адамдарға қайтып келгенде оларды насихаттау үшін әр топтан бір отрядтан неге жібермеске? Бәлкім олар сақсынар. Ат-Тауба сүресі 122-ші аят. Абу Мусадан, Аллах оған разы болсын, пайғамбардың оған Аллахтың игілігі мен сәлем болсын, былай деп айтқаны жеткізіледі. Аллах мені адамдарға жіберген басшылық пен білім жерге жауған нөсер жаңбыр сияқты. Бұл жердің бір бөлігі шұрайлы еді де өзіне суды сіңіріп алды, әрі онда көптеген әр түрлі өсімдіктер мен шөптер өсіп шықты. Оның басқа бір бөлігі қатты еді, әрі өзінің бетінде суды ұстап қалды да, Аллах оны адамдарға пайдалы етіп, олар оны ішуге, малын және жерін суғаруға пайдаланды. Жаңбыр сондай-ақ жердің тегістік болған бөлігіне де түсті. Ол суды ұстап та қалмады, әрі оған еш нәрсе де өспеді. Жердің осы бөліктері Аллахтың дінін біліп игерген, Аллах мені жіберген нәрседен пайда алған, өздері білім алып, оны басқаларға да үйлестірген, әрі сондай-ақ осыған өзі де жүгінбеген, және мен сонымен адамдарға жіберілген Аллахтың басшылығын қабылдамаған адамдар сияқты. Әл-Бухари 79, Муслим 2282. Абдуллах ибн Амрдан, Аллах оған және оның әкесіне разы болсын, Аллах елшісінің оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын, былай дегені жеткізіледі. Ақиқатында Аллах өз құлдарынан білімді жай алып кету арқылы алып қоймайды, бірақ ол білімді ғалымдарды алып кету арқылы алып қояды. Ал ол бірде-бір ғалымды тірі қалдырмаған кезде адамдар өздеріне білімсіз имамдарды, басшыларды сайлап алатын болады. Оларға сұрақтар қойылады, ал олар білімі болмастан пәтуа шығарады да, соның нәтижесінде өздері де тура жолдан адасады, өзгелерді де адастырады. Әл-Бухари 100, Муслим 3737. Зият ибн Ләбиттен, пайғамбардың оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын, бір нәрсе туралы баяндап, кейіннен бұл нәрселер білім кеткен кезде орын алады дегені жеткізіледі. Сонда Зият ибн Ләбит: уа Аллахтың елшісі, білім қалай кетпек? Өйткені біз Құранды оқимыз, оған балаларымызды үйретеміз, ал біздің балаларымыз оны өз балаларына үйретеді, әрі ақыретке дейін осылай болады ғой деп сұрады. Пайғамбар оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын, анаң сенен айырылып қалсын, әй Зият, мен сені Мәдинадағы ең түсінуші адамдардың бірі деп санаушы едім. Мына яһудилер мен христиандар Таурат пен Инжилді, олардың ішіндегісін еш қайсысын орындамастан оқымайды ма деп жауап берді. Ахмад 460, Ибн Маджах 4048. Сондай-ақ Ади ибн Хатимнен, пайғамбардың оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын, яһудилер Аллахтың ызасының астында, ал христиандар адасқандар деп айтқаны жеткізіледі. Ахмад 4378, Ат-Тирмизи 2954, қараңыз Силсила ас-Сахиха 3263. Ибн Масуд былай деп айтатын: сендерге қандай жаңа бір заман келмесін, ол міндетті түрде алдыңғысынан жаман болады. Мен өзге билеушіден әмірден жақсырақ билеушіні әмірді, немесе басқа жылға қарағанда астығы молырақ болған жылды меңзеп тұрған жоқпын. Алайда мен ғалымдарың мен фақихтарыңның кететінін, ал сендер оларды ауыстыратын ешкімді таба алмайтындарыңды меңзеп тұрмын. Ал содан соң діни мәселелер бойынша өз пікірінің негізінде пәтуа шығаратын адамдар келеді. Ад-Дарими 188. Шейх Салих ибн Фаузан, Аллах оған есендік берсін, былай деді: бұл ереже бізге үмметтің жағдайының жақсы болуы, әрі оның бақытты өмір сүруі
міндетті түрде екі нәрсеге, яғни пайдалы білім мен ізгі амалға тәуелді екеніне нұсқайды. Аллах тағала Мұхаммад пайғамбарды оған Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын осы екі нәрсемен жіберді. Аллах тағала былай деді. Аяттың мағыналық аудармасы. Ол елшісін туралық және хақ дінмен оны бүкіл діндерден үстем болсын деп жіберген. Ат-Тауба сүресі 33 аят. Туралық бұл пайдалы білім, ал хақ дін бұл ізгі амал. Олар бір-бірімен байланысты, яғни білім амалсыз пайда әкелмейді, ал амал білімсіз пайда әкелмейді. Амалсыз білім яһудилерге пайда әкелмеді. Оларда Таурат бар. Олар ондағы жасылған нәрселерді біледі. Оларға Тауратқа сәйкес өмір сүру бұйырылған еді, бірақ олар амалдарды тастап қойды. Аллах тағала оларды арқасына кітаптар жүктелген, бірақ ол сол кітаптардан ешқандай пайда алмай көтеріп жүретін есекке теңеді. Аллах тағала былай деді. Аяттың мағыналық аудармасы. Өздеріне Тауратты ұстану жүктеліп, оны ұстанбағандардың мысалы кітаптарды артқан есек тәрізді. Аллахтың аяттарын жасынға шығарған елдің мысалы нендей жаман. Аллах залым қауымды тура жолға салмайды. Әл-Жұма сүресі 5 аят. Сондай-ақ Аллах тағала бізге яһудилер оның ызасының ашуының астында екендігі, өйткені білімге ие болса да оған мойынсұнбағаны туралы да хабарлаған. Аллах тағала оларға ашуланды, өйткені олар өздеріне берілген білімге сәйкес амал етпеді. Дәл сондықтан да мұндай сипатқа ие болған әрбір адам осындай ескертуге лайық болады. Біліп, бірақ біліміне сәйкес амал етпейтін кез келген адам Аллах тағаланың қаһарына лайық болады. Тура осы нәрсе білімге сәйкес келмейтін амалға да қатысты. Бұл көңіл қалауларының, соқыр еліктеудің, қандай да бір әдеттердің үстіне құрылған амал. Мұндай амал ешқандай пайда әкелмейді. Тіпті адам оны ыждахат ынтасымен істесе де, мұндай амал адасушылық болып табылады. Аллах тағала мұны адасушылық деп атады, әрі осындай амалды істеушілерді адасушылар деп атады. Ол былай деді. Аяттың мағыналық аудармасы. Бізді тура жолға сала көр, нығметке бөлегендеріңнің жолына, ашуға ұшырағандардың және адасқандардың жолына емес. Әл-Фатиха сүресі 6-7 аяттар. Аятта 3 топ аталған. Бірінші, Аллах өз нығметіне бөлегендер. Дәл солар тура жолмен жүруде. Сөз өз бойларында пайдалы білім мен сәлиқалы амалды біріктіретіндер туралы болуда. Бұл Аллах тағала олар туралы былай деген адамдар. Аяттың мағыналық аудармасы. Ал кім Аллах пен елшіге бойұсынса, міне солар Аллах нығметке бөлеген пайғамбарлар, шыншылдар, шахидтер және ізгілермен бірге болады. Олар нендей жақсы жолдас. Ан-Ниса сүресі 69 аят. Екінші, ашуға ұшырағандар. Сөз тек білімді алып, амалдарды тастап қоятындар туралы болуда. Олар Аллах тағаланың ызасының, ашуының астында. Өйткені білетін адам білмейтін адам сияқты емес. Білімі бола тұра, Аллах тағалаға мойынсұнбаушы адам Аллахқа білместікпен мойынсұнбайтын адамнан жаман. Үшінші, адасқандар. Сөз білімді тастап, амалға кірісетіндер туралы болуда. Олар ынта жігер танытып, амалға кіріседі, бірақ бұл амал білімге негізделмейді. Олар Аллахтың кітабындағы және пайғамбардың оған Аллахтың игілігі мен сәлемі болсын сүннетіндегі дәлелдерге сүйенбейді. Ал амал міндетті түрде дәлелге негізделген болуы қажет. Дәлелге негізделмеген кез келген айбадат бидғат болып табылады. Пайғамбар оған Аллахтың сәлемі мен игілігі болсын былай деген. Кім біздің нұсқауымыз болмаған амалды жасайтын болса, ол кері қайтарылады, қабылданбайды. Әл-Бухари 2697, Муслим 1718. Ол сондай-ақ былай деді. Діндегі жаңалықтардан сақтаныңдар. Ақиқатындағы діндегі әрбір жаңалық адасушылық болып табылады. Ахмад 4.126-127, Абу Дауд 4607, Ат-Тирмизи 2678 және басқалар. Мұндай адамдар амалдар істеп өздерін қинайды. Бірақ сонысымен бірге адасушылықта қала береді. Олардың амалдары зая, өйткені олар ірге тастың үстіне құрылмаған. Осы топтардың ішінен тек біреуі ғана құтылады. Пайдалы білім мен сәлиқалы амалды біріктіргендер ғана құтылады.
Сондықтан да біз намаздарымыздың әрбір ракағатында Аллахтан ол бізді осы адамдардың жолымен жүргізуін және басқа екі топтың жолдарынан сақтауын сұраймыз. Сөзге орай, үшінші топқа сопылар жататынын айтып кету керек. Сопылар Аллахты зікір етуде, ғибадатта ынта-ыждағат танытады және шектен тыс қаталдық көрсетеді, бірақ мұның барлығы білімсіз істейді. Олар білімге селқос. Мұның үстіне олар басқаларды да осыған шақырады. Олар білімге ұмтылатындардың үстінен күледі. Бұлар мақсатты тастап, құрал болып табылатын нәрсемен өздерін әуреге салуда деп айтады. Оларда амал бұл мақсат, ал білім бұл құрал. Бұл дұрыс. Амал мақсат болып табылады, ал білім бұл құрал. Бірақ мақсатқа құралсыз қол жеткізу мүмкін емес. Егер сен құралды жоғалтсаң, онда ешқашан мақсатқа жете алмайсың. Сондықтан да біз адамдарға амалдарды тастап, біліммен айналысыңдар деп айтпаймыз. Біз оларға өз бойларыңа білім мен амалды біріктіріңдер дейміз. Әрі осы сопылар осы жолды тастамайды. Олар ғибадатта ыждағатты, Аллахты зікір етеді, өздерінің үйірттерін жасайды. Олардың өздерінің шейхтары ойдан шығарған терминологиясы бар. Олар осы шейхтарға ант береді. Оларға нәзірлерін арнайды. Бұл адасушылық үстіне адасушылық. Өйткені мұның барлығы білімге негізделмеген. Сопылар білімді қаламайды. Міне, шайтанның айласы осы. Ал мумин адам өз бойына пайдалы білім мен ізгі амалды біріктіруге міндетті. Пайғамбар, оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын, хадисте адамдарды жерге теңеп, оларды 3 топқа бөлді. Бірінші топ бұл өз бойларына білім жеткізуді, оны жаттауды және осы мәтіндерді түсінуді біріктіргендер. Олар өз бойларына білімді жаттау мен оны түсінуді біріктірді. Бұл осы топтардың ішіндегі ең жақсысы. Мысалы, имам Ахмад, имам Аль-Бухари, имам Аш-Шафиғи және басқалар сынды адамдар. Екінші топ. Олар біріншісіне қарағанда төмендеу. Алайда оларда да қайыр жақсылық бар. Хадис жеткізумен және оның иснаттарын оқып үйренумен айналысатындар туралы сөз болуда. Олар иснаттар мен хадистердің мәтіндерін ең жақсы үлгіде жаттап алады. Бірақ осы мәтіндерді түсіну мәселелерімен айналыспайды. Олар суды ұстап қалып, оны адамдар үшін сақтайтын топырақ сияқты. Бірақ мұндай топырақтан біріншісінен айрықша еш нәрсе өспейді. Бұл адамдарда үлкен игілік бар, бірақ олардың дәрежесі бірінші топтың дәрежесінен төмен. Үшінші топ бұл игіліктен жұрдай адамдар. Олар бетінде еш нәрсе өспейтін және суда тұрмайтын жер сияқты. Бұл адамдар білімді таратумен де, оны түсінумен де айналыспайды. Олар білім үшін қайғырмайтын және ол туралы қам жемейтін, білімге ешқандай назар бұрмайтын надан адамдар. Тараудың басында келтірген бұл хадисте пайғамбар оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын, адамдарды білім талап етуге және Аллах тағаланың дінін түсінуге ынталандырады. Пайғамбар оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын, адамдарды білімге және дінді түсінуге елемеушілік танытудан сақтандырады. Бірінші және екінші топқа жататын адамдар өз бойларында игілік алып жүреді. Егер халық арасында осындай адамдар болса, онда халық игілікте болады. Мұндай адамдарда олар игілік алатын бастаулар бар. Егер мұндай адамдар жойылса, әрі тек үшінші топ қалса, онда үммет жамандықта қалады. Ақырғы заман жақындаған кезде дәл осы нәрселер орын алады. Сол кезде Аллах тағала ғалымдардың өлімі арқылы білімді алып қояды. Адамдардың арасында жүгінуге болатын ғалымдар қалмайды да, тек үшінші топ қалады. Әрі адамдар соларға баратын болады. Үммет қараңғылықта қалады. Адамдар өздеріне басшылар ретінде надандарды сайлап алады. Оларға сұрақтар қояды. Ал олар білімі болмай пәтуа шығара бастайды. Соның нәтижесінде өздері де жолдан адасады, басқаларды да адастырады. Білім өздігінше келмейді. Ол оны талап етуге мұқтаж. Білім адам қалауы бойынша бірден ала салатын әншейін нәрсе емес. Білімнің өз негіздері мен жолдары бар. Пайғамбар оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын былай деген: білімге ие болуды қалап жолға түскен адамға Аллах жәннатқа апарар жолды жеңілдетеді. Хадис сахих, қараңыз, Сахих Әл-Джамих 6298. Ғалымдар тірі болғанға дейін білім солардан алынады. Білім кітаптардан алынбайды. Кітап оқу арқылы алынбайды.
надандардан алынбайды. Мұның барлығы білім емес. Мұндай адамдарды ғалымдар емес, кітап оқитындар деп айтады. Қиямет күнінің қарсаңында кітап оқитындар көп болады, бірақ фақихтер аз болады. Егер фақихтар дұрыс түсінік иелері болмаса, кітап оқитындардың болуы ешқандай пайда келтірмейді. Бұған қоса, мұндай кітап оқушылардың болуы адамдарға пайдаға қарағанда көбірек зиян тигізеді. Шейх Әл-Фаузанның сөздерінің соңы. Ескертпе. Бұл жерде Шейх Әл-Фаузан кітап оқуға болмайды дегенді меңземейді. Өйткені кітап оқуға мүлде болмайтын болғанда, ғалымдар кітаптар мен жолдаулар жазбайтын еді. Немесе кітаптарды тек ғалымдар оқысын деп жазар еді. Алайда шейх адам білім талап етуді, жеке өзі кітап оқудан бастауға және білім алуын өздігінше дербес түрде білім иелерімен байланыспастан кітаптардан алуға болмайды дегенді меңзеп тұр. Өйткені мұндай жағдайда ол діннің негіздерін игерместен кітаптарды дұрыс түсіне алмайды. Аудармашыдан. Кейін мен Шейх Әл-Фаузанға былай дедім. Шейх, сізге белгілі болғандай, бүгінгі күні Аллахқа шақыру мәселесінде әлде бір жаңа түсінігі бар адамдарға қатысты келіспеушіліктер пайда болды. Олардың түсінуі біздің шариғи білімнен алған Аллахтың кітабынан және пайғамбардың оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын, сүннетінен алынған түсінігімізге сәйкес келмейді. Жақсылыққа шақыру мен жамандықтан қайтару туралы өздерінің жеке түсінігі бар адамдар пайда болды. Бұл түсінік бізге Аллахтың кітабы мен оның елшісінің сүннеті, оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын үйреткен түсінікке сәйкес келмейді. Олар Аллах жолындағы джихад туралы өздігінше жеке түсінікке ие. Біз пайғамбар мен оған Аллахтың игілігімен сәлем болсын, оның сахабаларынан мирас еткен түсінік олар тарапынан дұрыс түсінілмейді. Шейх Салих ибн Фаузан, Аллах оған есендік берсін, былай деп жауап берді. Иә, бұл жоғарыда айтылып кеткен нәрселердің жемісі болып табылады. Өздерін білім талап етушілер деп атайтындардың көбі өздеріне не болмаса өздері сияқтыларға сүйенеді. Олар білім иелері мен фақихтерге жүгінбейді. Олар шариғат негіздеріне ие болмай, өздері үшін әлдебір жол құрады. Бұл білім талап етушілер ғалымдармен байланысы түгел үзеді және білімді оның қайнар көздерінен алмайды. Соның нәтижесінде осындай бір манхаж туындайды. Өйткені надандықтан өзге еш нәрсені туғызбайды. Бұл нағыз қасірет. Егер адамдар ғалымдарға емес, өзгелерге жүгіне бастаса, бақытсыздықтар пайда бола бастайды. Адамда ынта жігер мен дінге деген махаббаттың болуы жеткілікті емес. Мұның барлығы сенімді, сахих білімнің үстіне құрылуы керек. Міндетті түрде ғалымдарға жүгіну керек. Өйткені Аллах тағала былай деді ғой. Аяттың мағыналық аудармасы. Егер өздерің білмесеңдер, білім иелерінен сұраңдар. Әл-Әнбия сүресі 7-ші аят. Ал егер білімсіз біреу өзіне, өзінің түсінігіне, өзіндегі кітаптарға сүйенсе, міне осы қасірет. Бүлік кезінде патша Абдул-Азиздің Аллах оған рахым етсін кезінде кейбір бәдәуи руларына ғалымдарға жүгініңдер деп айтылған болатын. Сонда олар бізде таухид бойынша кітаптар бар. Әрі бұл бізді ғалымдарға жүгіну қажеттілігінен босатады деп жауап берген еді. Бұл қасірет. Егер адам білім талап етудің басында кітапқа сүйенсе, онда бұл қасірет. Таухид туралы кітаптар өте жақсы. Бұған күмән жоқ. Бірақ оларды түсінетін ғалымдарға мұқтаж. Адамда кітаптың болуы жеткілікті емес, тіпті ол өте жақсы кітап болса да, міндетті түрде осы кітапты түсіндіріп беретін ғалым керек. Мысалы, біреу медицинамен айналысқысы келеді. Әрі ода дәрігерлер пайдаланатын барлық құрал саймандар, барлық дәрі-дәрмектер бар, бірақ ол медицинаны оқымады. Біреу оған денелерді кесіп, операциялар жасауға рұқсат береді ме? Ол адамдарды опат етеді. Ал егер дүние мәселесінде осылай болатын болса, онда дін мәселелері туралы не айтуға болмақ? Иә, сізде кітаптар болуы мүмкін, бірақ сізде мұғалім жоқ. Сіз діндар ғалымдарға жүгенбейсіз. Бұл тек діннің бөлініп бұзылуына әкеліп соғады. Сондықтан да елге жартылай фақихтер, жартылай дәрігерлер, ақида мәселесіндегі жартылай мамандар бүлінушілік алып келеді деп айтылады. Мұндай адам, егер ол осындай жартылай дәрігер болса, адамдардың тәнін құртуы мүмкін. Ал егер ол осындай жартылай фақих болатын болса, онда тұтас елдерді қиратуы мүмкін. Шейх Әл-Фаузанның сөздерінің соңы.